бір диагноз бар. Осы күні уже сол диагнозды ұмытып кеттім. Қазір айтқанға да маған біртүрлі, себебі жазылып кеткен адам өзінің өтіп кеткен нәрсесін қиналған айтқысы келмейді екен. Енді менде аутоиммунный системный красный волчанка деген бұл аурудан жазылмайды, емі жоқ, Қазақстанда да жоқ, шетелде де жоқ. Аллаға шүкір, мен барлық денсаулығымды жүліндедім. Бұл жерде стельки бар, очки бар. Қазір көріп тұрғандарыңыздай менің көзімде қазір 4 деген очки тұр, бір жақ жанында, оң жақ көзімде. Себебі 7-ден 4-ке түскеніне де шүкір деймін, тәуба деймін. Мына жағым 4-тен 1-75-ке түскеніне шүкір деймін, тәуба деймін. Одан кейін стельки, әрине бұл аутоиммунды аурумен ауырған адамдар біріншіден тізеден кетеді, барлық буыннан кетеді. Ол тұра алмайды, ол жүре алмайды. Бұл аурудың ең басты белгісі энергия таусылып қалады. Мен күніне 1 сағатқа ғана далаға шыға алатынмын, басқа уақытқа далаға шыға алмайтынмын. 2 жыл, 3 жылдай ешқандай концертке, ешқандай тойға, ештеңеге барған жоқпын. Қазір биік өкшеде кие аламын, аяғыма жүре аламын, секіре аламын, билей аламын, қайда барғым келеді, сонда барамын. Каблукпен жүремін міне қазір. Бұрын бұндай каблук кимек тұр ғой, тек кроссовкамен ғана жүретінмін. Бұлайнан шыға алмайтынмын. Қазір тональныймен де, тональныйсыз да шыға аламын. Қолымда да, бетімде де, денемде де ешқандай қазір жарақаттарым жоқ. Түгелдей августтың 15-інде менен международный ревматологический үлкен ассоциациядан мені учеттан шығарды. Құттықтасаңыздар шығады. Себебі менде бұл ауру уже жоқ деген әңгіме. Барлық анализдерімді мен Кореяда тапсырдым. Яғни ауруды емделуге болатындай, ауруды жеңуге болатындай нәрселерді Алла Тағала бізге жіберетініне көзім жетті. Мен бұл ауруды 25 жыл бойына зарабатывать еттім ба, жасадым, поясымды тақтым, ана стелькиді киіп алып, просто үйдің ішінде далаға шығып жүре алмасам да, носкидің ішінен киіп жаттым. Активатор клеток маған вообще супер көмектесті. Қазір шашымды да қимайтын себебімнің бір себебі ғана, мен шашты түскеннің, қасты түскеннің түрін көрдім. Мен өзім негізі әдемілікті жақсы көретін адам, түрден түр жоқ қой. О жерде қасың жоқ, шашың жоқ, бетің қып-қызыл, қотыр. Оны көргеннен кейін қазір мен не қасымды алмаймын, не шашымды қимаймын. Кофе маған қатты көмектесті, потому что оның ішінде коллаген бар, биоэнергомассажер. Бірақ былтыр мен Қытайға барғанда именно сол заводқа түскеніме қатты қуанам, себебі ол жерден қалай қайтып ол биоэнергомассажердің біздің мышцаларымызды жандандыратынына мен до такой степени ана жақта 60, 70, 80 жастағы Қытайлар, оларды ол жерде жай ғана сотрудник емес, ол жерде научный исследовательдер отыр, и солардан түсінгенім бойынша оларына өліп қалған мертвый клеткаларды, өліп қалған мышцаларды жандандырады екен. Батылады ғой, күміс перчатка. Сол перчатка менен мына нелерді, мына мышцаларды жандандырады екен, потому что мышца атрофировать етіп қалған, мен потому что 20, 21, 22-де жат қалғаннан кейін. Ол сол мышцаларға жасай бердім, ерінбей. Мен білмеймін оны қалай жасау керек екен. Сабағын өткен жоқпын, көрген жоқпын. 2 аяғыма, 2 саныма мен жасай бердім. Анау тызылдатып мені соққанда соғат, арқамнан 2 иығымнан соғат. Сол соқса да мен соған шыдадым, соны жасадым. Шүкір, тәуба Аллаға. Қазір сіздердің алдарыңызда сөйлеп тұрмын.